Ауғанстанда әскерилер бір күннің ішінде жүргізілген арнайы операция кезінде 98 ланкестің көзін жойды. Тағы 36 содыр жараланған. Қаза болғандардың арасында Талибан экстремистік қозғалысымен қатар Ирак және Левант ланкестік ұйымының содырлары да бар. Әскери қимылдың нәтижесінде сарбаздар едәуір жеңіл және ауыр қару жарақты қолға түсірді, бірақ үкімет күштерінің қанша жауынгер опат болғаны белгісіз. Айта кетейік, соңғы уақытта Ауған жерінде Талибан қозғалысы мен Ирак және Левант ланкестік ұйымы өзінің ықпалын күшейту үшін әскерилерге шабуылын күшейтіп, ланкестік әрекеттерді жиі жасап отыр. Содырлардың әрекетінен бейбіт тұрғындарда көп зардап шегеді.